мен ортаға шақырған кезде бірден ортаға шыға келеді, иә? Сақинам, шы ортаға. Білмей қалдым ма тағы да? Жақсы, Ал, Канки, Назикке қандай сұрақ түсті оқи ғой? Еріндістігі дегеніміз не? Еріндік дауыстылардың бастапқы буыны еріндік болса, келесі басқа буындарда да? Басқа буындарда еріндік болып айтылады, иә? Дұрыс па балалар? Бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбын сендер өздерің болжап көріңдерші қазір. Осы видеода баланың тұсаукесері болып жатқан. Дұрыс айтасыңдар, тұсаукесер салты балалар, иә? Біздің қазір өтіп жатқан тақырыбымыздың өзі отбасындағы дәстүрлер мен салт дәстүрлер түрлері, иә, мерекелер түрлері. Ал енді осындай біздің қазақ халқының салт дәстүрінің бірі ол тұсаукесер екен, иә, отыра қойған. Ал балалар, жалпы тұсаукесер деген салт не үшін жасалады? Кім айтады, қалай ойлайсыңдар? Тұсаукесер салтымыз не үшін жасайды екенбіз? Айсел? Бала сіңіп қалмау үшін. Сіңіп қалмау үшін, Аяру? Бала тез жүріп кету үшін. Жақсы бала. Бізде қарап отырсақ, тұсау кескен кезде ала жіпті пайдаланады екен, иә? Сонымен қатар балалар, көк шөпті де, тоқ ішекті де пайдаланады. Нәрестенің ала жібін кім кеседі? Екінші сұрақ, нәрестенің алдына қандай заттар қояды? Үшінші сұрақ, нәрестенің тұсау кесуін не үшін жасайды? Жарайсың. Тұсауыңды кесейін. Енді балалар, қазір біз осы мәтіннің ішінен буын үндестігіне, ерін үндестігіне, дыбыс үндестігіне сай келетін сөздерді тауып жазамыз. Баланың тұсауын көк шөппен кеседі екен. Жазалар көк шөп. Тамаша. Тұсаукесер салтын туралы айтты, иә, сонымен қатар біздің үндестік заңдарын, буын үндестігі, ерін үндестігі, дыбыс үндестігіне қатысты тақырыбымызды да қолдандық бүгінгі сабақта, иә, жарайсыңдар. Енді балалар, осы сабағымыз біздің қалай өтті?
сендер қазір маған кері байланыс бере қойыңдар. 3Q деген әдіс бойынша ең қызық болған, ең қиын болған сәт сендерге және ең құнды болған нәрсе не деп ойлайсыңдар, иә? Осыны жазамыз, жазыңдар. Үйде қайталау үшін сендерге 31-ші беттегі 4-ші тапсырманы үйге ала қойыңдар. Осымен сабағымыз аяқталды.